Саламатсыздар ма, құрметті көрермендер! Егер сіздер осындай әдемі бомбонерка, растяжка жасағыларыңыз келсе, сіздерге телеграм каналға ссылка беремін. Міне, ол телеграм каналды сізге таныстырып өтіп кетейін. Оның ішінде өте көп, он мыңдаған шаблон түрлері бар. Егер осымен действительно айналысқыңыз келсе, объемный шаблон, дайын шаблон түрлері осында бар. Осыларды алып, тек атын жазып шығара бересіз. Бұл телеграм каналға кіру үшін мен сізге WhatsApp номерімді тастап кетемін. Сол WhatsApp номерге хабарласасыз, атыңызды жазып, қосыламын деп жазасыз. Телеграм каналдың құны 3000 теңге. Иә, YouTube каналдан бесплатный дизайндар табуға болады, біреу, екеу, үшеу, бірақ ол жұмыс жасауға жарамайды. Егер конкретно жұмыс жасағыңыз келсе, осы канал арқылы жұмыс жасай аласыз. Бұл каналдың ішінде просто очень, очень көп дизайн бар. Тек сразу инстаграмыңызға шығарып, жұмысыңызды бастап кете беруіңізге болады. Екінші күні сразу заказ алып кете беруіңізге болады. Бірінші күні телеграм каналды игеріп аласыз да, қай жерде, қалай екенін бүкіл бірінші, например, бір каналдың ішінде бірнеше топтамасы бар. Юбилей, жеребе, қыз ұзату, Қазақстан Республикасының праздниктері, баланың туған күні, туылу, қырқынан шығару, соған арналған, соған байланысты өте неше түрлі, топпер, бомбонерка, копилка, тағы басқа арналған пирамида, неше түрлі тойбастарлардың түрлері бар, соның бәрін қарап аласыз да, бір күн, бірінші күні медиадан бірден фото скачивать етіп алып, дайын инстаграмға шығарып, уже екінші күн заказ ала беруіңізге болады. Әрине, қағаздарын бәрін дайындап қоюыңыз керек. Міне, осылай бір пирамиданы алдық үлгі үшін. Міне, тек қана осы жазуын жазып, Дамир 1 жас деген мысалға көрсетіп жатырмын. Жазуын жазып, міне, дап-дайын шаблон. Осы әрлеп жазасыз, әрине, әдемі қылып цветін келтіресіз, қандай түс керек, соған қарайсыз. Соған қарап жазып қоя қоясыз. Жазғаннан кейін вам только қалатыны тек бұны екінші жағына жазу, вот копиясын жасап екінші жеріне қоя қоясыз. Міне, шаблонда көріп тұрсыз, эскиз бүкілі сызулы, әдемі аккуратно сызылған сызықтар. Шаблонды қай жеріне майыстырасыз, бәрі белгілі, оны айтып отырудың қажеті жоқ. Қағаз туралы сұрақтарыңыз болса, маған лично қоя аласыз кез келген уақытта. Мысалға, мына бомбонеркаға 200 граммдық фотобумага глянец аласыз. Осыған аласыз мысалға. Міне, болғаннан кейін үстіндегі галочканы басып, сохранить галерею деп сақтай қоясыз. Сақтағаннан кейін распечатка жасап принтерден шығарып аласыз. Қиятын жері міне белгілі, оны былай да түсінсеңіз болады. Осылай қиып тастайсыз айналасынан. Осы жұмысты жасаған өзіме лично очень удобно. Мына жерін міне клейлеп жібересіз. Клиент екі-үш күн бұрын просто заказ береді, оны екі-үш күн ішінде түнде жасайсыз ба, күндіз жасайсыз ба, қолыңыз қай уақытта тиеді, сол уақытта істейсіз. Сол жер маған ұнады. Оған дейін кірпікпен айналысқанмын, графигі келмеді маған. Баламен отырасың, бала бірде жылайды. Содан кейін міне Леон шығарып аласыз, міне қидым. Случайно түсірген сурет, міне жабыстырып, бәрі дайын түрінде. Все, жақсы, сау болыңыз, звондаңыз.